Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Алматы облысында бүгінге дейін 8000-ға жуық адам коронавирус инфекциясын анықтайтын сынамадан өткен. Бұл қауіпті індетті анықтайтын тест Масғұт Айқынбаев атындағы аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығына қарасты облыстық мекемеде алынады. Атаулы зертхананың бірі Талдықорған қаласында, ал екіншісі жылжымалы лаборатория қазір Қарасай ауданының орталығында. Жалпы бұл сынама орталығынан бір айдан аса уақытта 27 оң нәтиже анықталған екен. Айта кетейік, ұлттық ғылыми мекемеде вирус анықтайтын тест жүйесінің екі түрі бар. Бірі Қытайдан әкелінген, екіншісі дәл осы ұлттық ғылыми орталықта дайындалған сынама. Қазақстанда жасалған тест жүйесі ПТР әдісі деп аталады, яғни полимеразды тізбекті реакция. За сутки мы более 300 анализов. Біз тәулігіне 300-ден аса анализді тексереміз, зертхана 24 сағат бой жұмыс істейді. Анализ тапсыру тегін. Дегенмен бірінші кезекте жедел респираторлық вирустық инфекция белгілері бар науқастар мен жүкті әйелдер шетелден келгендер сынама тапсырады. Сондай-ақ, әр екі апта сайын медицина қызметкерлері мен блок бекеттегілерде арнайы тексеруден өтуі қажет. Шаруаларда сақ болуы қажет. Райымбек аудандық төтінше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері шаруашылық иелерімен жүздесті. Профилактикалық шараға Нарынғол ауылы шекара бөлімшесінің бастығы мен аудандық ауыл шаруашылық бөлімінің бас маманы да тартылған. Ауданның шекара маңындағы аумақтарда егістік отырғызу науқаны қызу. Сол себепті де сақтық ережелерін барынша ұстану қажет. Шаруа қожалықтарға аймақтағы қылқан жапырақты жас шыбықтардың орман және егін алқаптары бойына егін егу бойынша үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Сонымен қатар жұмысшыларға техникасымен жер жыртып егістік отырғызғанда өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау туралы түсіндіріп, жадынамалар таратты. Жалпы ауданда егін және жер жыртуға 765 техника бірлігі жұмылдырылған. Жалпы ауданда әр ауылдық округтің әкімшілік тарапынан 11 ерікті өрт сөндіру жасағы 176 жеке құраммен жасақталған. Бүгінгі таңда осы минералдандырған жолақтарды орналастыру жұмыстарында шаруа қожалықтарына ерікті өрт сөндірушілер өртке қарсы өрт оқиғалар фактілер тіркелген кезде өздерінің тарапынан бақылау жасап тұрады. Шартарапқа шолу жасасақ, бүгінде әлемде 4,5 миллионға жуық адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсе, індеттен 295 мыңнан аса адам қайтыс болды. Дәрігерлер 1 миллион 700 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. АКШ билігі Ресейдің көмегінен бас тартпақ, Нью-Йорк пен Нью-Джерси штаты Мәскеуден көмек ретінде жолданған жасанды желдетуге арналған құрылғыны қайтарып бермек, оған ауруханада шыққан өрт себеп болған. Осыдан бірнеше күн бұрын Санкт-Петербургтағы Әулие Георгия ауруханасында Авента М аппаратының тұйықталуынан өрт шығып, 5 адам қаза тапқан. Ажал құшқан науқастың барлығы дерлік өкпені жасанды желдету аппаратына қосылғаны белгілі болды. Жапонияда онлайн ойын-сауық кештері ұйымдастырыла бастады. Әлемдік пандемияға байланысты жапондықтардың көбі үйде отыруға мәжбүр. Сөйтіп жергілікті жұрт арасында намикай деп аталатын достардың дәстүрлі кездесуі жайына қалған. Сондықтан елдегі стартап компаниялардың бірі сауық кештер үшін арнайы мобильді қосымшаны ойлап тапты. Қазір бұл қосымша арқылы 2,5 миллион тұрғын бір-бірімен байланыс орнатып көңіл көтереді. Ұлыбританиялықтарға енді көшеде емін-еркін жүруге рұқсат етілді. Бұл елде шектеулерді жеңілдетудің алғашқы кезеңі басталды. Бұған дейін тұрғындар сыртқа күніне тек бір мәрте және бір сағатқа ғана шыға алатын еді. Шектеулер алынғандықтан жер асты метросына сұраныс артқан. Алайда ел премьері Борис Джонсон тұрғындардан қоғамдық көлікті қолданбауды сұраған еді. Жергілікті билік ұсынысы бойынша жұмыс орнына жаяу немесе велосипедпен бару керек болатын. Бірақ тұрғындар құлақ аспай жатқан сыңайлы. Бұлай жалғаса беретін болса, шектеулер қайта енгізілуде мүмкін. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Мақтаралықтардың басына түскен құйындықты басқасы басқа қызыл ағаштықтар
жақсы түсінеді. Өйткені 2010 жылы Ақсу аудандағы бұл елді мекенді су тасқына шайып өткен. Ел жұмылып еңселерін көтерді. Әйтсе де тұрғындар жадында қайғының табы қалды. Айтып келмес апаттың ауыр жүгін білет. Сондықтан қызылағаштықтар жұдырықша жұмылды. Үш күн ішінде 1,5 миллион қаржы жинап гуманитарлық көмек жіберуге бел буды. Тұрғындар осылайша аяқ асты тасқын су астында қалып, зардап шеккен қазақстандықтарға деме болмақ. 1,5 тонна ұн, 1,5 келі қант, макарон өнімдері, өсімдік майы, бұдан бөлік тұрмысқа қажетті заттар жүк көлігіне тиелді. Ақсулық ағайынның аманатын арқалаған керуен бүгін жолға шықты. Осыдан 10 жыл бұрын бұндай жағдай біздің басымыздан өткен болатын. Береке бірлігімізді көрсетейік деп. Біздер де қызылағаштықтар, қарапайым тұрғын, ұжымдар, әсіресе шаруа қожалықтары апат шеккен ауылдарға өзі көмегімізді көрсетейік деп қаражат жинауға шешімге келдік. Бұндай жағдай басқа елдерде болмаса екен деп ойлаймыз. Маусымның 20-сы күні футболдан Испан премьер-лигасы қайта басталады. Ол 5 апта ішінде аяқталуы тиіс. Ал сенбі күні неміс Бундеслигасының ойындары жалғасады. Осы және өзге де спорт жаңалықтары келесі бейне материалда. Қазақстандық каратэші Лия Қошқарбаева Панок Челлендж халықаралық онлайн турнирінде виртуалды катадан жеңімпаз атанды. Бұл додаға ұлттық құраманың 17 жасқа дейінгі мүшелері қатысқан. Виртуалды жарыста 18 мемлекеттен 100 спортшы шеберлігін сынады. Төрешілер онлайн режимінде бақылап отырды. Лия Қошқарбаева финалда канадалық Роксана Керентнаннан басым түсті. Яғни жерлесіміздің жасаған әдіс-тәсілдері және орындалуы жағынан қарсыласынан үздік шыққан. Осылайша Лия өз мүмкіндігін жібермей каратэ тарихындағы виртуалды турнирдің тұңғыш чемпион атанды. 2012 жылғы олимпиада ойындарының қола жүлдегері қазақстандық ауыр атлет Анна Нұрмұхамбетова допинг ережелерін бұзғаны үшін 4 жылға спорттан шеттетілді. Допингке қарсы орталықтың хабарлауынша спортшының қаннан тыйым салынған орал туринабол препараты табылған. Нұрмұхамбетова былтыр Талдықорған қаласында өткен спартакиада ойындарынан кейін тест тапсырған. Дәл осы жарыста келеңсіз жайт орын алып отыр. Дисквалификация мерзімі тест оң нәтиже көрсеткен күннен бастап 2023 жылы аяқталады. Ханнан дәл осы орал туринабол препараты табылған спортшы Любов Ушакова да 4 жыл бойы жарыстарға қатыса алмайды. Бұдан бөлек жеңіл атлет Александр Безруков пен Олеся Задорожнева, гимнаст Гаухар Тілеубаева, велошабандоз Роман Василенков 2 жылға шеттетілді. Олардың барлығының 2020 жылдың алғашқы 2 айында тапсырған допинг сынамасы оң нәтиже көрсетті. Халықаралық садақ ату федерациясы спортшыларға қаржылай қолдау көрсетеді. Әлемдік қауымдастық бұл істі спортты дамыту қорымен бірлесе отырып жасамақ. Демеу негізінен коронавирус індеті кезінде табысынан айырылған спортшыларға бағытталмақ. Вирус кезіндегі қаржылай көмекті алуға жасы 18-ден асқан 2018 немесе 2019 жылдары өткен әлем чемпионаты, әлем кубогы немесе паралимпиадашылар арасындағы әлем біріншілігіне қатысқан мергендер өтінім бере алады. Үміткерлер індет кезінде табысының айтарлықтай төмендегенін дәлелдеуі тиіс. Ал бір гранттың құны 7500 долларға тең. Айта кетелік, әлемдік федерация садақ атудан өтетін халықаралық жарыстарды 31 тамызға дейін тоқтатты. Бокстан 2021 жылғы әлем чемпионаты Сербия астанасы Белградта өтетін болды. Жоспар бойынша әлемдік дода Үндістан астанасында жалауын көтеруі тиіс еді. Алайда Нью-Дели өз міндеттемелерін толық орындамаған соң АИБА бұл елдің бокс федерациясымен келісім шартты бұзды. Айта кетелік, Белград бокстан әлем чемпионатын араға 43 жыл салып қайта қабылдайды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай, қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.